Олимпиада жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне, сондай-ақ әлем чемпиондарына өмір бойы 300 мың теңге ақша төленетін болды. Әулиекөлдегі орман өртінен зардап шеккендерге деп салынған үйлерді су басты. Баспанасында ай тұрмаған ағайынның проблемасын билік бұл жолда тез шешіп берер. TikTok'ты жарған мұғалім оқушыларға сабақ үйретудің қазіргі трендтері қандай? Әрқайсына ретретімен тоқталайық. Мемлекет басшысы рақымшылық жасау туралы заңға қол қойды. Еске салсам, Қасым-Жомарт Тоқаев биыл халыққа жолдауында қаңтар оқиғасына қатысушыларға бір реттік амнистия жариялау туралы шешім қабылдағанын айтқан болатын. Біз адамгершілік таныта отырып, осы қайғылы оқиғадан тиісті қорытынды жасаймыз. Мұндай жағдай енді ешқашан қайталанбайды. Бұған жол бермейміз деген еді президент. Құжат қазақстандықтарды қылмыстық теріс қылықтармен ауырлығы аз және орташа қылмыстар үшін жазадан босатуды көздейді. Ал ауыр қылмыстар үшін сот тағайындаған мерзім 4-тен 3-ке, ал аса ауыр қылмыстар үшін жартысына дейін қысқарады. Бірақ елді азаптағандар, террористер, экстремистер, рецидивистер және тәртіпсіздіктерді ұйымдастырушылар рақымшылыққа жатпайтын атап өткен жөн. Өзге де ақпарат, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде жұмыссыздық 22,6%-ке дейін қысқарған. Бұл туралы Мәскеуде өткен брифингте экономикалық одақтың ресми өкілі Ямалкина хабарлады. Көш басында Қазақстан, яғни қаңтар-қыркүйек айларында елімізде орташа айлық жалақы көлемі едәуір көтерілген. Сондай-ақ енді одақ елдерінде әуежайларда жүк сөмкелері мен багаждарды тексерудің бірыңғай ережесі бекітілмек. До сих пор в пунктах пропуска стран ЕС не было. Осыған дейін әуежайларда әр мемлекет өз ұлттық заңнамасына сай тексеріс өткізсе, енді бірыңғай ереже бекітіледі. Бұл тауарды заңсыз тасымалдау мен тексеру уақытын қысқартуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар электронды декларация енгізіледі. Астана қаласында 2025 жылға дейін әлеуметтік салаға 258,3 миллиард теңге бөлу жоспарлануда. Бұл қала бюджетінің 49% құрайды. Оның ішінде атап айтар болсақ, келесі жылы халықты әлеуметтік қамтуға 21 миллиардтан астам қаражат қарастырылуда. Сонымен қатар денсаулық сақтау саласына 17,2 миллиард, ал білім саласына 186,9 миллиардтан астам және спортқа 48 миллиардтан астам қаражат бөліну жоспарланған. Бұдан бөлек атышулы арт спорт жобасы бойынша балаларды толық спортпен қамтамасыз ету көзделген. Ол мақсатқа спорт басқармасы 17,5 миллиард теңге сұрап отыр. Астана вокзалының эскалаторлары жаңа жылға дейін жөнделетін болды. Мекеме басшысының айтуынша, бұл іс жауапсыз мердігерлердің кесірінен бірнеше рет аяқталмай қалған. Енді вокзал әкімшілігі жаңадан тендер жариялап, тағы бір компанияға иек артып отыр. Олар эскалатордың жарамсыз болып қалған бөлшектерін шетелден алдырмақ. Айта кетейін, теміржол тұрағының көтергіш механизмдері істен шыққалы біраз болған. Вокзалдағы 10 эскалатордың бірде-біреу істемейді. Осылайша күн сайын мыңдаған жолаушы қолайсыз күйге жет. Әсіресе жүріп тұруы қиын кәрі ортанға, сондай-ақ ауыр жүгі бар азаматтарға қиын. Жолаушылар әзірге зілдей сөмкелерін тепешекпен тасып, сеңдей соғысып жүруге мәжбір. Қазанның 20-сы күні келісімшартқа отырдық. РС Инес деген компаниямен. Қазіргі кезде ол компания жаңағы жұмысын бастап отыр. Қазір запчасттардың бәріне заказ берілді. Осы жылдың аяғына дейін, 90 аяғына дейін барлық эскалатор жұмыс істейді. Ел бойынша шалғай ауылдарда ауызсумен қамту қарқынды жүріп жатыр десек болады. Осы орайда Жамбыл облысындағы елді мекендерде қазіргі таңда егістің нәтижесін көруде. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Нұржан Қадірәлі тарқатсын. Қордай ауданындағы жалпы 41 елді мекеннің 32-сі орталықтандырған ауыз су жүйесіне қосылған, қалған 9-ның 5-еуіне биыл қаражат бөлінді. Енді осы тізімдегі Сарыбұлақ ауылының тұрғындары да ауыз судың азабынан арылып, тіршілік көзінен тапшылық көрмейтін болды. Сарыбұлақ тұрғындарының ауыз суды сарыла күткеніне талай жылдың жүзі болған. Биыл бұл мәселе шешімін тапты. Ауылға тіршілік нәрі жетіп, жақын арада үйлерге беріле бастайды. Біздің ауылда ең бір қиын вопрос осы, мына су болатын. Бұл суды 2-3 жыл болды. Қазып,
сапалы суу экенин аныктап, ауылга толук жететин бар аныктап койгон. Бирок быйылга дейин сол акча жагынан кыйын болуп, акча каралмай энди каралып, неге казып атыр? Суу бетсе жол мынадан кийин истелет. Ауылда 4100ге жуук халык турат, 640 түтүн бар. 30 жылдын ичинде ауыл үлкөйүп, тагы да жаңа үйлөр кошулган. Бул жерде суу курулушу болмаган, халык бираз кыйындыктарды көрдү. Ауылда быйыл жаңадан спорт кешени бой көтөргөн, тургундар медициналык кызмет менен де камтылган, мектеп пен почтада эл ийгилигине жумуш жасауда, көгүлдүр отун кошулган. Көптөн күткөн ауыз суу да энди жыл аягына жетпей чечилетин болду. Бизде казыр 2 бригада 7 жерден бөлүнүп иштеп атыр. Ар жакта резервуар башына баары орно дайын туруп, энди Кудай каласа бизде казыр 3-4 көчө калды. Кудай каласа осы жылдын соңунан калдырмай материал баары түгөл, осы жылдын соңунан калдырмай тапшырып кетүүгө жоспарлап отурук. Мердигерлердин маалыметинше жумуштун 25% гана калган, жаз мезгилинде басталган жумуш осы айдын соңуна карай аякталмак. Осылайша аудан башчылыгы 2025 жылга карай элди мекендерде 100% сапалы ауыз суу менен камтууну жоспарлап отур. Ал бүгүнге бул көрсөткүч 78% курайды. Нуржан Кадыралы, Асылбек Жолушубек, Жаңа Убакыт. Кезектен тыш президент сайлауында учаскелердин каупсуздугун 20 000-дан астам полиция камтамасыз этет. Ал коомдук орундар менен көчөлөрдөгү каупсуздукка тәүлүк бою ички иштер органдарынын 14 000-дан астам кызматкери жумулдурулат. Онун ичинде 4200-дөн астам улуттук улан аскерилери де бар. Фейк акпараттар таралуунун алдын алуу үчүн бухаралык акпарат куралдары менен интернет ресурстарга, әлеуметтік желілерге мониторинг жүргүзүлөт. Айта кетейик, эл боюнча 10100-ден астам сайлау учаскеси жумуш иштейт. Кукукка каршы аракеттерди кужаттандыруу максатында фото, бейне жана түшүрүлүм куралдары менен жабдыкталган криминалистикалык бөлүнүштөр курайтын бекитүү топтору болуп табылады. Негизи жалпы айтканда барлык жумулдурулган полиция кызматкерлери заманауи техникалык куралдар менен жабдыкталады. Жаңбыр салдарынан Әулиекөлдегі 12 жаңа үй су астында қалды. Тұрғындар жаңа баспаналарына бір апта бұрын ғана көшіп кірген. Сонымен қатар аймақта соңғы бірнеше күн бойы жауған жауын салдарынан Бірлік шағын аудандарындағы үйлер су астында қалды. Жағдайдың ушығуына ауа температурасының жоғарылап, қардың еруі де себеп болған. Белгілі болғандай, үй тұрғызарда жобада септиктердің құрылысы қарастырылмаған. Қазір тұрғын үйлердің жеке кәрізіне жобалық сметалық құжаттама жасау жұмыстары жүргізілуде. Аяқталғаннан кейін құрылыс жұмыстары да басталады. В нашем новом микрорайоне Бірлік. Қазіргі уақытта жаңа Бірлік шағын ауданында қолданысқа берілген 91 үйдің 12-сі бойынша мәселе туындап отыр. Бұл үйлер барлық талапқа сай салынған, сондықтан үйлерді су басқан жоқ. 6 Бірлік су сорғыш техника мен 25 адам шұғыл әрекет етті. Батыс Қазақстанда электрик мамандар үзілген желілерді жалға біте алмай жатыр. Бүгін екінші күн тұрғындар әлі жарықсыз отыр. Кеше қаладағы бірнеше шағын ауданда электр сымдары үзіліп, 7000-нан аса абонент жарықсыз қалғанын айтқан едік. Мамандар солардың тек жартысын ғана қосып үлгерді. Трасса Уральск Аксай. Аш там тоже авария. Қалың жауған қардың кесірінен тіркелген жол апаты аздай, кешелі бері Оралда электр желілерінің апаты да халықты әуре сарсаңға салды. Мыңдаған үй әлі де жарықсыз отыр. Бәрінде проблема ғой, свет дейтіні білесіздер ғой. Бәрі тоқпен жасайды даже. Үйде дейтін, сұрақ қарайған бала бар үйде. Бәрі қазір салқын, уже отопление айналмайды. Насос бәрі свет. Электр желісіне жауапты компания жарықты кешетінде қосамыз деп уәде берген еді. Бар күшті жұмылдырдық, бірақ үлгермей жатырмыз деп мойындады бүгін. Қазір желілерді жалғау жұмысымен 10 бригада айналысып жатыр. Қалың жауған қардың ылғалына тозығы жеткен сымдар шыдас берер емес, әсіресе жеке сектордағы жер үйлер түгел жарықсыз қалды. Бұған дейін қаражат бөлінген жоқ электр желілерге, оған бөлетінде үкімет тарапынан ешқандай бізде заңнамада көрсетілмеген болатын. Өзің білетіндей, бұған дейін электр желілерін таратушы компаниясы жеке меншікте болған. Қазіргі былтырдан бастап облыстық коммуналдық меншікке берілді. Енді бірден барлығы сразу жөнделеді деп айта алмаймыз. Енді біртіндеп уже мүмкіндік бар.
Неше жылдан бері айтылып жүрген тозған желілердің жыры ақыры осындай төтенше жағдайға кеп соқтырды. Бас аяғы 20 шақырым электр желісі болса, соның 80% ескірген. Оны толығымен жаңартпаса, жамай бергеннен қайыр жоқ. Жергілікті билік алдағы 3 жылдық даму жоспарынан үмітті екенін айтады. Соның аясында бөлінген 80 миллиард теңге қалалық желілерді жаңартуға жұмсалмақшы. Шынар Асанқызы, Жаңа Уақыт. Кешеден бері Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданындағы 9 ауыл газсыз қалды. Бұған Зайсан ауданы мен Айнабұлақ ауылының ауылын көгілдір отынмен қамтамасыз ететін жоғары қысымды магистральды құбырдан шыққан ақау себеп. Ал оның нақты қай жерден болғаны белгісіз, себебі құбыр жер астында орналасқан. Осыған орай шұғыл түрде арнайы штаб құрылып, көмекке арнайы техника жұмылдырылған. Төтенше жағдай қызметкерлері мен полиция да тартылды. Барлығы 6 бригада мен 30 адам жұмылдырылған. Айта кетсек, ақау шыққан газ құбыры Зайсан ауданының 1400 үйін газбен қамтамасыз етеді. Зайсан автоматты газ тарату станциясынан кейінгі жерасты жоғары қысымды газ құбырынан ақау анықталды. Зайсан ауданында 9 елді мекенде газ тарату уақытша тоқтатылды. Қазіргі уақытта барлық жөндеу жұмыстары аяқталды. Қайта қосу жұмыстары ары қарай жалғасатын болады. Осыдан бірер уақыт бұрын редакциямызға ақпарат келіп түсті. Жауапты мекеменің өкілдері ақау қалпына келтіріліп, ауылдарға газ беріле бастады деп хабарлады. Осындай жаңалықтарымыз көп болса, әрине тамаша болады. Жалғастырамыз. Түркістан облысындағы Созақ ауданында түйелер саны бүгінде 14 мыңнан асқан. Тамаша дерсіз. Алайда өркешті жануардың жайылымдық жері тым аз. Шаруалар үшін бұл бас ауруына айналған. Оған қоса соңғы жылдардағы қуаңшылықта қатты қыспақ қалды дейді олар. Ал түй үстін қайта өңдеу мәселесі өз алдына бір проблема айналып отыр. Қазіргі таңда толығырақ келесі сюжетте. Өскенбай Пайназаров Сызған ауылындағы түйе бағумен айналысатын шаруалардың бірі. Бүгінде оның қожалығында екі өркешті жануарлар саны 300-ге жеткен. Түйені сауып, жақын маңдағы ауылдар мен қалаларға өткізіп табыс табады. Десек те қожалық жайылымның тарлығы мен қуаңшылықтың зардабын көріп отыр. Өйткені шаруалар соңғы 3 жылда теріскейде бірде-бір тамшы жауын тамбаған дейді. Жерде от болса, мына жерде шалқып тұрса, бір түйе 10 литрге дейін береді. 100 литр өткізуге болады. 100 литр дегеніңіз сол барлық нәрсеме жететін еді менің. Ескендір Өскенбай қарияның қолында ғұлы, яғни малды бағып қағуға көмектеседі. Әке жолын қуған ол, жем шөптің тапшылығын былтыр қатты сезіндік деп отыр. Мың деген үстінде шөп, жемнің бағасы деген жаңағы килограмм 150, 150-дің үстінде бидай алып береміз өстіп аттарға. Мал бар, ат бар, әйтеуір бәрі жем шөпсіз болмайды бәрі бір. Айтылған мәселелерге қарамастан Созақ ауданында түйе басы жыл санап артып келеді. Дегенмен түйе сүті мен жүнін қайта өңдейтін цехтің жоқтығы да мәселеге айналған. Пандемия кезінде алтынға пара-пар болған түйе сүтін өндіретін цех ашылған екен, алайда ол көп ұзамай жабылып қалған. 2020 жылы Аруана деген қайта өңдеу цехын ашқанбыз. Бұл жерде жаңағы айтылмыз ғой, территориямыздың шалғайлығының есебінен ол да тоқтады. Мысалы, алғашқыда өткізетін жер табылмай қалды. Мысалы, жалпы сол кезде бір нелер болған, мына өндіріс орындарына да өткізсек пе деген ұсыныстармен шыққанбыз. Өндіріс орындары да бізге кейін не берді, жаңағы мемлекет сатып алуда ол ішінде қаралмаған деген. Созақтық малшылар бұл түйткілдің алдағы уақытта шешімі табылатындығына үмітті. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі де бұл мәселеден толық хабардар екен. Ендігісі уақыт еншісінде. Нұркен Әкімхан, Жаңа Уақыт, Түркістан облысынан. Өзге ақпарат, Қазақстанда адам саудасымен күресті реттейтін арнайы заң жоқ. Бұл туралы Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов Астанада өтіп жатқан адам саудасымен күрес туралы құқықтық форумда мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінгі таңда Қазақстан адам құқықтары саласындағы 60-тан астам көп жақты шарттардың қатысушысы болып отыр. Олардың 13-і құлдықтың заманауи түрлеріне қарсы тұрумен байланысты. Кроме того, отношения в данной сфере. Сонымен қатар осы саладағы қатынастар 10 заңмен мемлекеттік органдардың әртүрлі бұйрықтарымен реттеледі. Бірақ оның бәрі шашыраңқы. Арнайы заң жоқ. Қазір Ішкі істер министрлігі бұл бағыттағы жұмысын қайта құрып, бағдарлы тәсілді енгізуде. Қоғамдық институттармен әріптестік қарым-қатынас орнату, мемлекеттік органдармен жауапкершілікті бөлісу мәселелері қайта қаралуда.
Соңғы 4 айда елімізде адам саудасымен айналысқан 3 қылмыстық топ қолға түскен. Жалпы осы кезеңде адам саудасына қатысты 30-ға жуық факт анықталған. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша әлемдегі адам саудасы құрбандарының 70% әйелдер, ал әрбір үшіншісі балалар. Бұл проблема Қазақстанда да өзекті. Қазір жыл сайын елде 100-ден астам осындай қылмыс тіркеледі екен. Жалғастырамыз. Елімізде олимпиада жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне және әлем чемпионы атанған спортшыларға берілетін ай сайынғы материалдық төлем мөлшері өсті. Бұл тізімде паралимпиада, сурдолимпиада ойындары жеңімпаздары мен жүлдегерлері де бар. Бұл жаңалықты жеңімпаздар мен бапкерлер қалай қабылдады? Келесі бейне материалымызда осы туралы толығырақ айтып береміз. Ел тарихындағы паралимпиада ойындарының тұңғыш чемпионы, даңқты спортшы Зульфия Габидуллина бүгінде Тараз қаласында тұрып жатыр. Өзі туып өскен Жамбыл өңірінің ғана емес, еліміздің даңқын дүниежүзіне танытқан санаулы саңлақтардың бірі, жүзуден 16 рет рекорд жаңартқан. Спорттан 160-қа жуық медаль еншілеген мақтанышымыз арбаға таңылғанына қарамастан күш-жігерінің арқасында әлі күнге спортпен тұрақты түрде шұғылдануда. Әлемдік деңгейде өзін мойындатқан ол жүзуден халықаралық деңгейдегі спорт шебері. Қазақстанның пара олимпиада құрамасының капитаны, бірнеше дүркін әлем чемпионы. Егер адам өміріндегі жетістікке жеткісі келсе, оған ештеңе кедергі емес. Мен әрдайым осы ұстаныммен келе жатырмын. Осы жасқа жеткенімше маған сенім артқан қазақ халқына бапкеріме алғысым шексіз. Қарыштап дамыған елімізбен бірге спортымыз да жылдан жылға жетістіктермен қуантуда. Десекте спортшы паралимпиада ойындарының жеңімпаздарына олимпиада чемпиондары секілді толыққанды қолдау болғаны қажет дейді. Көп жағдайда паралимпиада ойыншылары әлеуметтік пакет жағына келгенде тасада қалып жатады екен. Мен спортшылар туралы өмір бойғы үстемақы туралы естіп қуанып қалдым. Десекте әрбір жаңалықтың екі жағы бар. Жақсы жағы материалдық көмекті мөлшерінің өскендігі. Екінші жағынан 20 жылдық еңбек өтілі болуы қажет деген талап қиындау. Себебі 1990 жылдан бері спортпен айналысып келе жатқан мен ресми түрде тәжірибем кейінірек белгіленді. Оған қоса 2016 жылы ғана Рио-де-Жанейродан жеңіске жеткенімде ғана бізді олимпиада жеңімпаздарымен теңестірді. Жамбыл спортының жампоздары жағымды жаңалыққа қуанышты. Өзекті мәселелер оң шешіліп, мемлекет тарапынан осындай қолдау болса, өңір спортының тасы өрге домалай берері сөзсіз дейді олар. Нұржан Қадірәлі, Асылбек Жолшыбек, Жаңа Уақыт. Я спорт майтты алмандар үшін бұл жағымды жаңалық. Енді бұл санатқа кімдер ілігет? Егжей-тегжейлі осы мәселе жөнінде Мәдени және спорт министрлігі спорт және дене шынықтыру істері комитетінің төраға Самат Ерғалиев мырзадан сұрап білеміз. Самат мырза, ассаламу алейкум. Я біздің эфирдің дәстүрі бойынша енді сол жерге тұра берсеңіз, спортшылардың амандасуы да бір бөлек қой. Көп рахмет. Самат мырза, мынау енді жағымды жаңалық, аз кем уақыттың ішінде біраз жағымды жаңалықтар айтып жатырсыздар. Бүкіл спортшылар, спорт сайыпқырандар жалпы қуанып жатыр. Көптен бері талқыланған мәселе, бірақ ешқандай шешімін таппай жүрген проблема деп айтып жатыр. Енді расында да құтты болсын жағымды жаңалық. Енді мынандай бір түсінбейтін кейбір мәселелер бар. Мысалы, 20 жыл өтілі болуы керек делінген спортшылардың. Бұны қалай түсінуге болады? Осы жағын ашып айтсаңыз. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жалпы бұл енді ай сайынғы өмір бойлық жалақы бойынша 2014 жылы заңнамаға кіріп, үкіметтің қаулысына кірген. Содан бері біздің спортшыларымыз олимпиада, сурдолимпиада, паралимпиада және жазғы спорт түрлері бойынша әлем чемпиондары 24 МРП алып келатқан жалақысы. Енді соны осы министрлік тарапынан үкіметке ұсыныс жасап, үкімет бізді қолдап, осындай 24 МРП-ні 100 есеге көбейтті. Қазіргіден де 100 МРП болды. Енді жаңағы айтып атқан біздің Зульфия сияқты спортшыларымыз неге 20 жыл болу қажет? Бізде 1994 жылдан бастап 1000 спортшы нұсқаушымыз бар. Спортшы нұсқаушы, ол жалпы айтатын болсақ, барлық спорт түрлеріне 1000 штаттық единица бар. Сол штаттық единицаға спортшы кірсе, ол жақсы жаңағы еңбек кітапшасына спортшы ретінде, осы спорт саласында маман ретінде жұмыс істеп жатыр деп қойылады.
Sol közden bastap. Mısalı, kaç yıldan bastap? Mısalı, aytayık, Serik Sapiyev sıyaqtı. Serik Sapiyev, mısalı, 2007 yıldar, 6 yıldar sol sport nusqaушы bolıp kirdi. Onun da qazırğı waqta özünün waqtı kelgen joq. Сол сияқты спорт мын штаттық единицаның құрамасына соның қатарына кіру керек. Ал мынау соңғы олимпиадаларда жүлделі орын алып келгендер, жаңа жүлдегер атанғандар, чемпиондар олар кірмейді ме сонда? Оның қай жылдан бастап жаңағы құрама командаға кіргенін қарау керек. Аха, сонда бірінші кезекте қай жылдан бастап осы санатқа кірген спортшылар? Енді 20 жыл артқа болатын болса, қазір енді жалпы айтатын болсақ, біз енді 1994 жылдан бастап қысқы олимпиада ойындарына қатыстық қой. Содан бастап 94, 96 жазғы олимпиада, содан бері қарай спортшылардың бәрі осы ай сайынғы өмір бойлық жалақыға ие болады. Егер олардың қазіргіден де спорттық уақыты кесе. Жаңа спорт нұсқаушысы деп жатырсыз ғой енді. Жалпы қанша адам осы санатқа келеді шамамен? Қанша спортшы? Енді біз бапкерлер, басқа спортшыларды қосқанда министрлік тарапынан өте бір үлкен жұмыстар, жыл басынан үлкен жұмыстар атқардық десек болады. Неге десеңіздер, осы 1000 спортшы нұсқаушы бізде 1994 жылы осы үкімет қаулысымен бекітілген болатын. Соны 3000-ға көтердік. Қазіргі таңда 3000 спорттық нұсқаушылар бар. 3000. Енді жалпы айтқан кезде бұл енді тоже екі есе біз көбейтіп отырмыз. Яғни 3000 адам осы 3 өмір бойы 313 000 теңгеден алып отырады. Жоқ, Ол былай айтқан кезде Ануар 3000 штаттық ол жаңағы сіз айтып тұрсыз ғой. Түсіндім, аға, 3000 штат толып тұр ма дегенім ғой қазіргі таңда. Қазіргі таңда иә, 3000 штаттық енді толып тұр. Бәріне спортшыларымыз бар. Былай айтқан кезде ол спортшы болғанмен спорт саласындағы жұмыскерлер деп айтсақ болады ғой. Жұмыскерлер. Әр спорт түрінен өзінің әлемдік деңгейде нәтижелерін көрсетіп жатыр. Бірақ енді ол олимпиада ойындарының чемпионы болу керек, призері болу керек, жүлдегері. Және олимпиада чемпионына былай айтқан кезде қол жеткізу керек. Сол кезде қана жаңағы біздің өмір бойлық жалақыға ие болады. Халық арасында, жалпы спортшылар арасында осы мәселе еңбек өтілі жаңа стаж деп жатыр ғой. Сол түсініксіз болып жатқандықтан осы мәселені көтеріп жатқанымыз ғой. Иә. Yeah. Осындай бір мәселелер бар. Енді алдағы уақытта тағы қандай жаңашылдықтарыңыз бар? Тағы қандай керемет мотивациялар бар спортшылар үшін? Енді жалпы айтатын болсақ, жыл басынан бастап министрлік тарапынан ауқымды жұмыстар жүргізілді. Енді былай айтқан кезде бір мақтанышпен айтатын болсақ, ол мысалы осы спорт төрешілері. Спорттық төрешілер, осы спорттық шаралар кезінде спорт төрешілері бар. Сол спорт төрешілерден тоже 1994 жылдан бері еңбек ақысы көтерілмеген. Мысалы, халықаралық төреші дейді. Халықаралық төреші осыға дейін 2700 теңге күніне алып отырған жұмысы. А енді соны қазір 18 000 теңгеге көтеріп отырмыз. Жалпы бір күндік жалақысы оның 18 000 теңге болады. Және ұлттық төреші дейді. Төрешінің өзі 4 санаты бар. 4 санатын енді жоғарғысы мен төменгісін айтайын. Төменгісі ұлттық дәрежедегі төреші. Ол осыға дейін 1600 теңге жалақы алып отырса, қазіргі таңда 10700 теңге дей алады. Осыға дейін көтердік. Енді ол ай жыл сайын өседі. 2023 жылға дейін. 2023 жылға дейін. Осындай бір керемет неміз бар. Және де біз осы 2017 жылдан бастап ұлттық құрама командаға, жалпына халықаралық дәрежелерде өнер көрсетіп жүрген спортшыларымызға мына 105-ші бұйрық дейді. 105-ші бұйрыққа өзгерістер мен толықтырулар енбей келе жатқан. Біз мына арнайы құрал жабдықтармен жабдықтай алмай келе жатқанбыз. Осы міне өткен апта 42 айында осы мәселе шешіліп, алдағы уақытта міне жылдың соңына дейін енді өздеріңіз де көресіздер. Біз ұлттық құрама командаларының барлық спорт түрлерін құрал жабдықтармен жабдықтаймыз. Көп рахмет. Біз сенеміз уәделеріңізге. Амандық болса, жағымды жаңалықтар көп болып, ел намысын қорғайтын спортшылар көп бола берсін. Рахмет. Көп рахмет, Самат мырза.
Хабарымыз жалғастырамыз. Өзіге де ақпарат, ит балықтарға чип салынады. Соның арқасында жануардың қозғалысы, мекендейтін жері, дене температурасы, тіпті көңіл күйі де бақыланады. Бұл олардың популяциясын анықтау үшін қажет. Қазір ел ғалымдары халықаралық тәжірибені зерделеп жатыр. Жалпы теңіз түлен таңбалау бастамасы осыдан 3 жыл бұрын көтерілген еді. Енді бір топ оқымысты 2024 жылдың басына қарай Каспиге экспедицияға шығуға бекініп отыр. Ал чиптер Сауд Арабиясының техникалық зерттеу университетімен бірлесе жасалған болатын. Эти сенсоры сделаны из графена. Бұл сенсор графеннен жасалған. Наноматериалдардың арасында графенге сұраныс қашанда жоғары. Ол өзі атомның қалыңдығындай ғана көміртек. Ең жұқа әрі төзімді нәрсе. Өкінішке қарай кең қолданыста жоқ, сондықтан біз жұмыста соны қолдануды шештік. Жасалуы қиын болса да ең тиімдісі осы. Теңіз тартылып, итбалықтардың қонысы да тартылып барады. Бұрынғы аралдар қазір жоқ дейді экологтар. Торға түсіп, тұншығатын деректерде көп тіркеліп жатыр. Басқа да себептерден Маңғыстауда 200-ден астам өлігі табылған. Каспий итбалығы қызыл кітапқа енгізілді. Ғалымдар жануарлардың саны мен сапасын сақтап қалу үшін чиптен алынған мәліметтің көмегі көп болады деп отыр. Атырауда сабағын көңілді өтсетін мұғалім бар. Нөмірі 41-ші мектептің ұстазы Ислам Қадыров көпшіліктің назарын әлікті. Бүгінде оның TikTok әлеуметтік желісіне жариялаған қызықты сабақтары мен сергіту сәттері ғаламтор пайдаланушылар арасында көп қаралым жинап оқырманның көзайымына айналған. Ол осылайша оқушылардың ағылшын тіліне деген қызығушылығын оятып жүр. Көпке үлгі болған ұстазбен өңірдегі әріптесіміз тілдесіп қайтты. Good person. Who are you? Yes. I'm awesome. Awesome. Very good. Nice. I'm smart. Smart. And then? Ислам Қадыровтың әр сабағы осылай басталады. Қызықты, еркін, көңілді. Методикасы бөлек, ұстаз TikTok желісі арқылы оқушылардың ағылшын пәніне деген қызығушылығын арттырып жүр. Ол 2 жылдан бері әлеуметтік желіні белсенді түрде қолданады. Мұндағы басты себеп балалармен бір толқында болып, білімді олардың тілінде беру, әрі сабақтың платформасында өзгеше қылып өткізу екен. Өткені қазіргінің балалары әлеуметтік желіге бейім келеді. Сондықтан қатып қалған қағида ескі кезеңнің ішінде дейді ол. Жалпы балдардың қазіргі сұранысы заманауи балдар болған екен, жаңашыл мұғалімді қалайды. Сондықтан мен өзімнің сабақтарымды көбіне шетелден методика ретінде аламын, ғаламтордан қарап, ізденіп деген сияқты. Өткені бала сабаққа қызығушылықты арттыру мақсатында, ағылшын тілін деңгейін көтеру мақсатында мен осы методикалар көп қолданамын. Ағылшын тілі болсын, немесе сынып жұмысы болсын, әртүрлі психологиялық тренинг деген сияқты көп нәрселерді ұйымдастырамын. Өзім балдарым өте жақсы көремін. Оларды таңертең көрген кезде де құшақтап амандасып жатады. Сондықтан да баланың оқытуы мен үшін бір бақыт деп айта аламын. Жас маманның бастамасын мектеп басшылығы да қолдап отыр. Әріптестері де исламнан үйренеріміз көп дейді. Жас маман, бірақ сабақтары өте қызық өтеді. Неше түрлі әдіс тәсілдерді қолданады сабақтың үстінде. Балдар деген қызыға осы сабақ ислам Аманжолұлының сабағына өте қызығушылықпенен сабаққа қатысады. Сабақтың үстінде белсенді. Соңғы уақытта мына TikTok деген әдіс деп айтуға болады. Соны енді олар жастар ғой, сабақта соны өте тиімді пайдаланады сабақтың үстінде осы TikTok-ты. Енді біздер стажной мұғалім болсақ та, бізде әлі осындай жас мұғалімдерден бізде үйренеріміз әлі көп. Ал оқушылар болса, ағылшын тілі сабағын асыға күтеді екен. Өткені әр сабағын қызықты, түрлі бағытта өткізетін ұстаз балалардың да бабын тауып, әр қайсымен жеке дара жұмыс істейді. Білім алушылар да жас педагогтың сабақ өту тәсілі ерекше екенін айтады. Бізге Ислам ағайдың сабағы өте қатты ұнайды. Ол ағайдың өзінің бір методикасы бар, бізге үйрететін. Әр сабақты қызықты өткізеді. Өзінің индивидуальный подход деген сияқты бар ғой. Әр баланың тілін табады.
сабақтан бос түсініп болғаннан кейін сол тақырыптар бойынша ойындар ойнатады. Ислам Қадыровтың сөзінше, қазір әлеуметтік желіде өзі сияқты белсенді ұстаздардың қатары көбейген. Себебі мұнда сабақты қызықты түсіндіруге және оқушылармен байланысты арттыруға болады. Жас педагог шет тілін одан әрі терең меңгеріп, оқушылардың ағылшын тіліне деген қызығушылығын арттырсам дейді. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жаңа Уақыт, Атырау облысынан.